Алатыраулық Ақмарал Мәжитова Қазақстанда велосипедпен шарлап жүр. Жалғыз өзі еліміздің бүкіл өңірін аралауға бел буған саяхатшы қанша мың шақырымды артта қалдырып, қайғыларды басып өткен және алдағы жоспары қандай. Жихан Кезбен әріптесім Лемара Салих кездесіп қайтты. Мен ұйықтайтын көрпешем, сосын палаткам бар. Бұл Ақмарал өзімен алып жүретін заттардың бірі ғана. Бұдан өзге саяхатшы қыздың қоржына төсеніш, азық түрік пен су және велосипедтің құрал саймандарына толы. Ал 60 күн бойы Қазақстанның жартысын велосипедпен аралап шыққан батыл арудың негізгі ауқаты Қарақұм. Бір жарым сағатта суға бұқтырылған асты кейде жуып немесе тазалап жеуге де жағдай болмайды дейді. Осылай гречканы осылай жеймін. Настық суға гречкамды бұқтырып. Еліміздің көрікті жерлерін велосипедпен аралап шығуды бала күннен аңсаған Ақмарал Мәжітованың арманы осыдан 3 жыл бұрын шайтан арманы сатып алған орындалыпты. Асқақ арманына жету үшін тіпті 8 жыл бойы істеген Атыраудағы құбыр шығаратын зауыттағы жұмысынан да кеткен. Велосипедтің қыр сырын әбден меңгерген Ақмарал биылғы маусымда ұзақ сапарға шықты. Ережем бар. Неге дейін, күн түскенге дейін құты тоқтау. Осы күн батысты қараймын да, содан жатам. Қай жерде болмасын, енді ауылдық жерлерде жерлер болса, оған жетпеуге тұрсам. Алмамандар физикалық қозғалыс аталмасуын жақсартып, жүрек қан тамырлары ауруларының алдын алатын айтады. Алайда ұзақ уақыт велосипед тебу адам ағзасына кері де әсер ететін ескертеді. Денені үнемі бір қалыпта ұстаудан омыртқа бұзылып, бауыр зардап шегуі әбден мүмкін дейді дәрігерлер. Әртүрлі уақыттарда ыстық тамақты бір күн ішкен кездері кейде возможно екі рет ішкен болды. Основном ол кісі дайын тамақтарды ғана жегендіктен кішкене печен бауырына нагрузка болды. Ал ұзақ сапарларға шыққандарға дәрігерлердің кеңесі мынадай. Егер адам жазық далада адасып қалса, бір орында отыра беруге болмайды, міндетті түрде қозғалыста болған жөн. Ал жаңбыр жауып кеткен кезде жол таба алмай қалса, жерді қазып отырған дұрыс. Өйткені жер температурасы әлдеқайда жылы болғандықтан тоңып қалудан қорғайды. Ал орманды жерде тасса, ағаштың түбіне отырып, құрғақ жаңқалардан от жағу керек. Түтінді байқаған іздеушілердің сізді тез тауып алуына мүмкіндік бересіз. Ал таудың шыңында адасып қалсаңыз, дереу төменге түскеніңіз абзал. Өйткені тау басында оттегі аз болғандықтан адам миына оттегі бармай, ойлау қабілетін азайтады. Соңғы нүктесін Алматымен аяқтаған Ақмарал Мәжітованы дәрігерлер арнайы флешмоб өткізіп қарсы алып, ұзақ сапардан кейінгі жағдайын медициналық тексеруден өткізіп берді. Лемара Салих, Ринат Абылқайыров, Информбюро, Алматы.